Salamatsızdırma studenti. Türk Halklar Tarihi Fenli'nin fizikte dersimizle başlayınız. Ders tarafı 15 fizik, 19. Kazanımız bitti. Ders parasında hepsinde de ilma sizlerle nazar olarak bulamız. Birşeyin orta asırlık anlıkların bitkide. Birkaçı şey ben ilgiler davranı. Birkaçı bu konuklarım da var. Odan ki asırlık bizde kurulmuş. Жалпы орта ғасырлык мемлекеттер мемлекетнин тарихы келе өлкөдөгү басман өлкөдө шулардын ичинде маңызды улардын мемлекеттиги мемлекеттигинин курууда алтын орданын ыдырауы септигин тийгизген алтын орданы бийиктер ыдырагандан кийин көптөгөн кандыктар курулду булардын катарында үч белгүүз биттер болду. Одан кийинки Шерпан биттер дәвери башталып Кокан хандыгы деген сөздөр, Хива хандыгы деген сөздөр чыккан. Осулардын баардык курумунда белгилүү бир мисал берген деген тарихи текстер жүрүп өттү. Энди осы кыскача Амыр Темүрдүн биттери тууралуу айтып өтсөм, бул тақырыпта семинарлар бар, мен өзүм көрүп өттүм. Yedilgün bütün yan kesimi dinin tutanga ve tanrı otolarına şanlı izinleri dinle tutuldu. Dolayısıyla osa çoğuttan neticesinde Karizm, Şırıs Türkistan, İran, Azerbaycan, Hindistan, Yeri Sultanlığı, Irak, Siria, Altın Orda, Tanrı Osman Memleketi, Bağdı Osu, Kümür, Kümür, Темірдің ең атақты жорықтар ретінде 1391-1398 жылдар арасындағы бұрын өзінің хан болуына көмектескен тоқтамыстың алтын орда хандығын билеу басқаруы басып алу одан 1398-1399 жылы үндістандағы дели сұлтандығы және 1402 жылы қаңтар соғысымен осман мемлекетіне жасаған жорықтары табылды. Осы жорықтардың ішінде екеуі тарихта ерекше із қалдырған, олардың бірі Алтын Орда мемлекетіне жасаған екі ауыр соққының соңында Алтын Орда Мәскеу князьдігі үшін қауіпсіз болып қалды. Екіншісі Осман мемлекетіне берген соққысы еді. Ол соқса да Сұлтан Елдірім Байызет тұтқындалып Анадолудағы түркі бірлігі Византияның өмірі елу жылға кейін осы әмір темірдің өлімінен кейін артынша ол құрған жаңа мемлекет бөлшектеніп кетеді. Оның осы кезде немересі мұхамбет астанасы самарқандта басқа немерелері пірмұхамбет пен ескендір иранда үшінші ұлын иран шах бағдат пен әзірбайжанда екінші ұлы шахтул турасында темір ұрпағы арасында шахрух мауреннахр аймағын өзіне қаратып орталығын герат қаласы етіп өз мемлекетін құрады. Кейін иран мен әзірбайжанда да өз билігін жүргізген шахрух кезеңі яғни 1407-1409 түркістандағы осы шахрух кезеңі ең жақын мәдени өмірдің дамыған кезеңі болды. Шахрух қайтыс болғаннан кейін оның орнына ұлы ғалым мен астроном ұлықбек отырады. Оның екі жылы билігін тартыстармен өтеді да және ұлы тарапынан өлтіріледі және одан кейін мемлекет ішіне көптеген қақтығыстар болды. Өзбек әміршісі Шайбани Мұхаммед ханның Гератты қолға түсіруі темірліктердің құлауына себеп болды. 1407 сөйтіп темірліктердің ішінен Бабыр Түркістанда орын тапты үндістанға кетті да онда ол түркі мемлекетін темір кезеңінде сонымен
Хорасан, Мауреннахр тарихының ең жақын кезеңін бастан өрістіріп келді. Әмір темір исламдың түркілерге түркше үйреткен, және осылайша түркілердің тілін, дінін және мәдениетін мәңгілікке қалдырған қожа ахмет яссауидің түркістан қаласындағы кесенесіне мінекей мына алдарыңызда осы әмір темірдің басып алған территориялары кезіндегі өзі тұрған енді осы өзбектер мемлекетінде тағы да бір үлкен бір кезең шайбанилер дәуірін атап кеткім келіп тұр. Шайбанилер себебі шайбанилер оны қарап отырсаңыз шайбанидің өзі мынау моңғол шыңғысханның бір баласы шибан солардан тараған ұрпақтар дейміз де жошы дейміз жошыдан басқа да балалар болды соның бірі осы шибан осы шибаннан тараған ұрпақ кейін осы бізге белгілі әбілқайыр хан жакөшпелі мемлекетін басқарған одан кейін оның немересі шайбани хан бар осылар мінекей белді белді тұлғалар осы шибан әулетінен тараған кісілер болды және орта азиядағы 14-15 ғасырлардағы тарихи процестерде маңызды рөл атқарған сонымен шайбани хан қазақ хандығын бағындыру мақсатымен кезінде төрт рет жорық ұйымдастырды яғни шайбанидің өмір сүрген уақыты қазақ хандығына сәйкес келеді тарихи әдебиеттерде көбіне осы жорықты жаңағы мақсат мен сипатына мән берілмей орта ғасырлық тонаушы жорықтар деп сипаттама беріп келді орта ғасырлық белгілі авторлар фазлаллах ибн рузби хан исфаханидің мехман неме бұқара еңбегінде осы шайбанилар туралы мәліметтер құнды мәліметтер бар сол сияқты фишулина бейсейітова кәрібаевтың еңбектерінде осы шайбанилер туралы көшпелі орта азияның отырықшылдықтарын сауда орталықтары сыр бойының қалалары еді яғни яссы отырар сығанақ сауран арту кеізде міне осы қалалар үшін сіздер білесіздер қазақ хандары мен шайбанилер арасында бірнеше қатысты соғыстар жүрген сөйтіп осы сауда мынау маңызды сауда орталықтарын алуды көздеген басып алуды көздеген шайбани яғни шайбани өзі мынадай бұйрық шығарады яғни қазақ хандықтарымен сауда жасаспау туралы яғни ол бұйрықтардың мазмұны мынадай болып келеді түркістан тұрғындарына қазақ саудагерлеріне ешқандай сауда байланысы жасалмасын және олармен өзара қатысу олардың жерлеріне саудагерлердің баруы тоқтатылсын тағы бір жарлығында түркістанның кейбір өңірлерінде және хорезм қалаларында қазақ саудагерлерін тонауға бұйырыпты мінекей яғни осы сауда арқылы қазақ хандығын экономикалық жағынан қысым көрсету мақсат көздеген енді бір осыған қатысты осы саясатына байланысты мұхаммед шайбани ханның қазақтарға қарсы экономикалық қыспақ саясатын қолдану туралы мына рузби хан былай деп баяндайды мына тексті енді қысқаша айтып берсем ұлы мәртебелі тақсырдың дейді яғни өзіне қарасты уалаяттарға қазақтардың келмеуіне тыйым салуына әртүрлі себептер түрткі болды қазақтар келсе дейді бұл жерлерге бұл жақтың шалқыған сәнді өмірін өзбектердің артықшылықтарын өз көздерімен көріп соны өздері емдену үшін бұл жаққа соғыс ашуы мүмкін мына жақтағы түрлі дәмді өсімдік жаңағы дәмді жемістер рахат өмір осының барлығын олар білмейді білген жағдайда да олар осы үшін соғыс ашып бұл жаққа тонауы мүмкін дейді ал олардың өздерінің деп жаңағы көшпелілерді айтып тұр да қазақ хандығын былай дейді өздерінің күй талғамайтын ауыр өмірін өздерінің тыныштығын бостандығын негіздеп есептейді өзбек халқын белгілі бір жерлерде ғана тым тар мекенде қысып отырған халық деп біледі сондықтан да бұл былай деп жазуы енді бір жағынан қазақтардың ол жаққа ондай мақсатпен барып шабуылдау мүмкін емес еді де сол жағынан келген кезде өзбек ханның шайбани ханның өз ойларын былайша түсіндіруі негізгі болып саналады
Бұл туралы Карабаев реттеуші, Қазақстандық реттеуші Бейбіт Карабаев, былай дейді, Берекет Карабаев. Өзінің әскери және экономикалық қуаты сенімді шайбанилық әулет пен қазақ саудагерлеріне қарсы тонаушы сипаттағы әрекетті жасай отырып, Рөзбек ханның жазғандай оның ішінде әртүрлі ойлары болды деп көрсетеді. Яғни ол біріншіден ғасырлар бойы объективті түрде қалыптасқан көшпелі және отырықшы өңірлер арасында экономикалық байланыстарды үзу арқылы көшпелілерді, яғни қазақтарды өзіне тәуелді ету, олай болмаған күннің өзінде қарсыласы қазақ хандығын әсір ету. Екіншіден қазақ саудагерлерінің тонауына қарсы қазақтар тарапынан қарсы әрекет болары, яғни мауреннахрға қазақтардың зор қасиетін білді деп келтіреді. Бұл ғалымның бұл пікірімен әбден келісуге болады. Шындығында да дәл сондай мақсат ұстанған екен. Шайбани ханның алғашқы жорығындағы алдына қойған мақсаты қазақ хандығын құлату мен жою емес еді. Оның басты мақсаты сырттай қарағанда қазақтардың тонаушылық әрекетіне қарсы жорық болып көрінгенмен, түп мақсаты қазақ хандарына Орта Азия билеушісі ретінде күш көрсету, өзінің кім екендігін мойындату. Мінекей осындай мақсат көзделген шайбанилар династиясы әрекеті белгілі бір дәрежеде осы өзбек мемлекеттерінің қазақтармен олардың арасындағы саяси қақтығыстарда осы көрініс берді. Енді мына екінші бізде бір мәселе, яғни қазақтар мен өзбектер бір кездері бір болып келген халықты 15-ші ғасырдан бастап екі жаққа екі бөлек болып кетуі. Бұл белгілі осылай жүрді де. Енді оның соң тарихи себептерін, өзбектердің көшқон процестерін Ванберидің, Гректің, Якубовскийдің, Семен Ахмедов, Сұлтан Қарабаев сияқты ғалымдар зерттеді. Осы ғалымдар өзбек атауының шығу тегін Алтын Орданың билеушісі өзбекпен байланыстырған деректер жетерлік. Сол сияқты осы Алтын Орда ыдырағанда жошылықтың сол қанатындағы көшпелі тайпалар кезінде өзбек хан өзі болғандықтан осы болғандықтан олар өздерін өзбек деп атаған деп деген мәліметтер бар. Міне осы 1928 жылы билік құрған Әбілқайыр ханның ұлысы көшпелі өзбектер мемлекеттер аталған деп белгілі. Және осылай оның аты шықты сол кезде. Әбілқайыр ханның өмірінің соңына дейін, яғни өзінге дейін көшпелі өзбек мемлекетінен өзбек қазақ ноғай ұлыстар бөлініп жеке жеке мемлекеттері немесе ұлттарға айналды. Мауреннахрдың халқының қалып өзбек аталуының себебі Әбілқайыр ханның немере інісі Мұхаммед Шайбани ханның 1510-1510 жылдары өзіне қарасты Дешті Қыпшақ тайпаларын, яғни көшпелі өзбектер тайпаларын бастап келіп, Мауреннахрдағы жоғарыда келтірілген темір әулетінен билікті тартып алды. Одан кейін Мауреннахрда шайбанилер әулеті басқарған өзбек мемлекеті пайда болды. Сұлтан бұл туралы өзбек сөзі шибан ұрпағымен бірге Мауреннахр мен Хорезм аумағына өткен тайпалардың атына айналды деп жүрді. Алайда өзбектердің ұлттық құрамы бір текті емес, бірнеше компоненттен тұрды. Көптеген ғалымдардың еңбегінде Орта Азиялық бөлікте ежелгі отырықшылық, сондай ақ дербес мемлекеттер болған Қарлұқ, Оғыз, Моңғолдар, Құйыншық, Қарахан, темір мемлекеттері және қазақпен қаны да тегідей бір көшпелі өзбектер секілді әлеуметтік ұлттық топтардан құрды. Бұны қазіргі ғалымдар зерттеушілер Аманжолов, Рахметовтер де растап отыр. Бұл туралы Тынышбаев былай дейді. Өзбектер қышлақтарда тұрса, сарттар қалаларда тұрды. Өзбектен руын сұрасаң неге сұрасаң? Кенегес, қыпшақ, қатаған барлы жауап береді. Ал сарттан руын сұрасаң дейді, тек қалалық кісі жауап береді дейді. Енді осы жерде сарт ұғымы туралы тұр, оны біз өткен семинар сабақтарда осыған байланысты өзбек ұлтының тілі де біркелкі емес. Өзбек тілі Хорезм өзбектерінің тілі, Ферғана жазығындағы өзбектердің тілі, Қазақ Сұрқандария, Қашқадария өзбектерінің тілі болып келеді. Лингвист ғалымдар өзбек тіліндегі өзгешеліктерді былайша жіктейді.
Yani %50 karıyor, oğuz, kapşak, lelet, bol, bol. Жалпы Түркістан аймағында сонау 19 ғасырға дейін өзбектер көп шоғырланбаған. Бұл хақында бізге белгілі тарихшы Ерофееваның еңбегі де бар. Мыңда ол былай деп көрсетеді, 1738 жылға дейін орта жүздің ханы болған сәмекен тұсында Түркістан аймағында тек қоңырат, найман, арғын рулары ғана өмір сүрді дейді. Сәмеке ханнан кейін оның ұлдары Түркістан аймағын, яғни Қарнақ, Сауран, Отырар, Созақ, Ұлытау жерлерін Әбілмәмбет пен Сейіт хан және Есім хан билеп, бұл хандардың иелігінде де арғын, қыпшақ, қоңырат, қызыл, уақ рулары болды дейді. Тіпті Түркістанның соңғы ханы Әлекеңнің тұсында да бұл өлкеде қоңырат, қыпшақ, сарысу рулары өмір сүрді деп өтірді. Яғни бұл айтылған деректерден 19 ғасырға дейін, яғни бұл аталған қазіргі Өзбекстан территориясында өзбектер тұрмыс құрған. Ерофееваның 18 ғасырдағы Сайрам Ихан Түркістан өлкесін өзбектердің қоныстанбағанын көрсетуі, олардың оңтүстік Қазақстанға кейін Қоқан хандығында Қоқан хандығы кезінде ғана көшіп келуі деген. Мысалы, 17 ғасырда оңтүстік Қазақстанда болған тобыл саудагері Таушын деген өз естелігінде былай деп келтіреді. Түркістан қаласын 1000-ға жуық қазақтар мекендейді. Егер Түркістан аймағында өзбектердің үлкен шоғыры қоныстанған болса, онда саяхатшы жазып кетеді. Ал тарихшы археологтар Байып Бақыт Нұржанов Сайрам қаласы туралы зерттемелерінде 16 ғасырдан бастап Сайрам қаласында қазақтардың санының тұрақты түрде өсіп отырғанын көрсетті. Қазақстанның оңтүстігінде Қоқан хандығы өз тілін жүргізген кезде оларға қазақтың 150 000 отбасы болғанын көрсетті. Ал енді бұл жерде бұл осындай халықты бағындырып ұстау үшін де сол кезде қоқандықтарға да біраз әскер ұстап тұру болды. Оны тарихшылар шамамен 67 сондай әскер ұстаған деп болжайды. Енді осы оңтүстік Қазақстан тұрғындары Қоқан хандығы кезінде Қоқан хандығының езгісі шырауы, яғни Қоқан хандығы құрылғаннан кейін бұл жерде жергілікті халыққа зорлық зомбылық көрсеткені да деректі растау. Мұнда 21 жылы 12 000 қазақ тентек төренің басшылығын Сайрам мен Шымкентте осы қоқандарға қарсы көтеріліс жүргізді. Омар ханның көтерілісті басып жіберген әскер басшысы Абул Халым атлақ өзінің айлакерлігімен Сайрам Шымкентті басып алып көтерілісті басылған жылды. Бұл туралы да біраз мистиктің еңбегінде айтылған. Қоқандықтар өз билігін нығайту үшін Мәделі хан билігін жүргізген жылдары оңтүстік Қазақстанда көптеген жаңа бекіністер сала бастады. Өзбекстанның мемлекет архивіндегі деректерде бұл бекіністерді Жаңақорған, Қосқорған, Діңқорған, Шұңқорған, Қамысқорған деп көрсеткен. Бұл жаңа бекіністерге өзбектердің де келіп қоныстанғандығын қалауы да өз жазбасында көрсетеді. Сонымен әлеуметтанушы Ертаевтың мәліметінше Өзбекстанда 1,5 миллион қазақ тұрса, қазіргі таңда Қазақстанда ресми деректер бойынша шамамен 375 000 өзбек тұрады. Бұл цифрлар екі ел үшін этносаралық қарым қатынастың аса маңызды екендігін көрсетеді. Яғни Өзбекстанда қазақтарды диаспора емес, ереген тарихи себептермен өзге мемлекеттің аумағына кіріп кеткен ұлт жоғары екенін ескеруіміз қажет. Сол сияқты өзбектерде біздің территориямызда қаншама өзбектер бар. Сондықтан да мысалға керісінше мысалы ұлы жүздің орталығы болған Ташкент уәлаяты Шыршық, Мырзашөл, Тамды, Баймұрат, Үшқұдық, міне осы жерлердің барлығында да негізінен қазір өзбектер өмір сүріп жатыр, бірақ ол кезінде біздің территориямыз болды. Енді кезінде осылай шекара бөлініп кетті, ол белгілі. Ол енді оны қазір ешкім де дауламайды, ол даулауға келмейтін нәрселер халықтар арасында қарым қатынас болса. Сондықтан да осы екі өзбек қазақ халқының кезінде тамыры бір түрлі халықтармен шыққандығын ұмытпауымыз қажет. Енді жаңағы сіздер алдарыңызда айтқандай өзбек хандықтар тұсында орта ғасырға сәл шегініс жасап мына көшпелі Мұхаммед Шайбани өзбектер мемлекетінің құрған кезеңінен бастап айтып кететін болсам, яғни осы Мұхаммед Шайбани Әбілқайыр ханның немересі, кейінгі өзбектер мемлекетін аяққа тұрғызу үшін
күрешүбүз. Одан кийин осы Мухаммед Шайбани ханга жана айтылган бурундук соғысады қайта қайта. Яссы, Сығанақ, Шахрисабз, Түркістан қалаларын басып алады. Одан кейін бұл қала Мауреннахрдың басты тірек болып саналады. Ол Шайбанидің өзі көшпенділердің соғыс өнерімен Орта Азия қалаларының мәдени жаңалықтарын біріктіре отырып соғыстарын сәтті жүргізеді. 1499 жылы Мауреннахрда шабуыл бастап, сол жылы соғыс Бұқараны Темүрилер мен Самарқанд талған еді. 1502 4 және 5-ші жылдары Хорезм, Үргеніш, Құрасан, Балқ, Қыратты басып алады, Иракты басып алады. Тек 1500 және 1509 жылдары тоқтаусыз соғыстар нәтижесінде Шайбанилер мемлекетін құрды. Бірақ осы Шайбанилер мемлекетін кейін Себекилер мемлекеттің басшысы әміршісі Исмаил жорық жасап, осы Шайбаниді қолға түсіреді. Мурзап өзені жағасында Себекилер ирандықтар басын түсіп Шайбаниға жеңіліс табады. Шайбаниді тұтқындап кейін оны Шах Исмаилдың бұйрығымен 1513 жылы оның басы алынады. Және осы Шайбанидің енді мен өзбектер үшін сол кезеңдегі атқарған қызметін атқаратын айтып беретін болсақ, бірінші ол Орта Азияның ішкі күштеріне сүйеніп соғыстар жүргізіп шекарасын Амудариядан өте ұзаққа созылған үлкен мемлекеттің негізін қалады. Екіншіден Орта Азия мен Батыс Азиядағы тайпалар соғысы тоқтатылды. Үшіншіден Сыр мен Амудариядан арғы жағындағы мұсылмандар мен Батыс Азиядағы діндер арасында өте жақын болмаса да бір байланыс бар еді. Сол Тимуридің кезінде байланыс үзілді, ал бұл сетифилердің шейіншілікті қолдауымен үзілген байланыс тереңге түсінді. Шайбани өлтірілген соң Хорезм Иран шахы Исмаилдың қол астына өтеді және сонымен Хорезмде қызылбасылар билігі орнайды. Ал бұл қызылбасылар билігіне жергілікті Хорезмде қарсылық басталады, көтеріліс болады. Кезінде Әбілқайыр ханға қарсы шыққан Хорезмдік өзбек тайпалары Берке сұлтанның екі ұлы Эльбарстан мен Бейбарстанды Хиуа тағына шақырады. Сөйтіп бұл шақыруды ағалық билер қабылдап Хиуаға келеді. Хиуа халқы қызылбасыларды құлатып Эльбарсты қиып көтереді. Осылайша Эльбарстан тез арада Хорезм жерлерін, солтүстік Қарасанның мекендік жерлерін, Амударияның оң жағалауындағы жерлерді мен Түркістанның оңтүстігіндегі жерлерге дейін территориясын кеңейтеді де Хиуа хандығының негізін қалады. Шайбани өлтірілген соң таққа көшкен хан, одан кейін Шайбанидің інісі Махмұд сұлтанұлы Убайдулла хан ел билігін қолына ұстайды. Бұл кезде 16-шы ғасырдың ортасы еді бұл кез. Елдің астанасы Самарқандты Бұхараға көшті. Осылайша Шайбанилердің Мауреннахрда қалыптасқан мемлекеті енді ресми түрде Бұхар хандығы деп атала бастады. Убайдолла хан Мауреннахрды олардың әскери саяси өзгерістерінен сақтап қалады. Убайдолланың өлімінен соң ішкі қайшылықтар бірақ күшейіп кетеді. 1598 жылы ұлы Абдумомынның екінші Абдулла ханды өлтіруі Шайбанилер мемлекеттің құлдырауын тездетті. 1601 жылдан бастап 120 жылдан артық келеген Аштарханиттер династиясы басталды. Аштарханиттер бұл да Шыңғыс хан ұрпағы, яғни жошы ұрпағынан болады. 14-ші ғасырдың 80 жылдарынан бастап Астрахан және оның айналасындағы халықтар мен жерлерге билік жүргізді. Осылайша Бұхар хандығы Аштарханиттер династиясына өтті. Олардың билігі кезінде елде феодалдық бытыраңқылық, тақташ таласы күшейе түсті. Дешті қыпшақ көшпенділері, Хорезм хандары Мауреннахрға шабуыл жасап, тіпті Бұхар мен Самарқанд хандарында Самарқандта тайпалар арасындағы қарама қайшылықтар ашық қақтығыс қалып кетті. Бұхарада да феодалдық қатыгездікке қарсы көтерілістер болды. Қоқан ханның тәуелсіздігі 18-ші ғасырда Бұхара мемлекет тарапынан мойындалады. 18-ші ғасырдың соңында Қоқан хандары Ташкентті бағындыруды бастады. 1784 жылы Жұныс Қожа Ташкентті Бұхара тәуелсіздігін шығарып, тәуелсіз тәуелсіздік. Осылайша Қоқан ханы Алым хан әскерімен 1809 жылы Ташкентті және оған қарайтын территориялады. Қоқан хандығын осылайша әлем сахнасында кезінде темір іргесінің қалаған мемлекет
18-ші ғасырдың 19-шы ғасырдың басында үш өзбек ұйғырға келген, яғни бұқа тілуі қамтып өтеді. Неке жалпы орта ғасырлық 15-18-ші ғасырлар аралығындағы өзбектер мемлекетінің тарихы осындай. Мұндағы басты-басты мәселелерге тоқталуға тырыстық. Келесі семинар және өткен сабақтарында қалған шикілеген мәселелерді әрі қарай талқылайтын боламыз. Екі сұрақтар ұсынылып отыр. Бізде экономия анықтама беріңіз. Өзбек халқының қалыптасу мәселесінің факторларына сараптама жасаңыздар. Мұхаммед шайбани ханның сыртқы саясатына баға беріңіздер. Көшпелі өзбектер мемлекетінің қазіргі өзбектері. Дәріс аяқталды. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыз.